Маңғыстау облысында ұлағатты мамандық ұстаздық қызметті таңдаған ер азамат көбейген. Бұрын мектепте сабақ беретін ер мұғалім аз болса, қазір 2000-ға жуықтаған. Әсіресе ауылдағы білім беру ұйымдарында 40 тіптен 70-ке жуық ер адам еңбек етіп жүр. Өзгелерге үлгі боларлық мектептің бірі Батыр елді мекенінде. Білім ұясына қанат қаққан түлектер диплом алған соң туған жерге оралған. Ақтаудан әріптесім Айым Балтабай әңгімелейді. Күн жүйесінің сыртқы бөлігінде жер. Батыр ауылындағы номер 13 мектепте 62 ер педагог жұмыс істейді. Жас ұстаз Ермек Отарбаев ұжымға бұйыл қосылған. Ол физика пәнінен сабақ береді. Өзі осы мектептің түлегі. Қазіргі таңда оқушылардың дүниетанымы өте кең, соған байланысты біз жаңа технологиялар, жаңа методикалардың көмегімен сабақты қызықты әрі танымды өткізуге тырысамыз. Мейірім Жанұзақов технология пәнінің мұғалімі. Темірден түйін түйген шебердің әр сабағын оқушы асыға күтеді. Білікті ұстаз қалдықсыз мектеп жобасына жетекшілік етеді. Бүлінген орындықтарды, сынған мүлікті мектептің осы балдарға қалай жөндеуді, өңдеуді үйретіп жатырмыз. Енді қазіргі сәтте осы балдардың арқасында 1500 орындықпен 600 партаны жөндедік. Білім ұясында 2500-ден аса оқушы бар. Оларға 181 мұғалім сабақ береді. Ал ер мұғалімдердің басым көпшілігі қазақ тілі, тарих, математика, география пәнінің мамандары. Ер азаматтардың жүрісінің өзі мектептің ішінде. Соның өзі тәрбие. Балалар мына жас ер жігіттерге, мына жас өспірімдерге. Олардың өмірі үлгі өнеге. Облыстық білім басқармасының мәліметінше 4 жыл бұрын аймақта 1000-ға жуық ер мұғалім болған. Қазіргі көрсеткіш 2 есеге өсті. Жалпы Маңғыстауда 17000-дай ұстаз еңбек етеді. Соның 2024-і ер адам. Бір ғана Мұнайлы ауданында 500-ге тарта азамат ұлағатты қызметте жүр. Одан кейінгі орында Бейнеу тұр. Ақтаудан ең алыс ауданында 300-ден аса ер мұғалім жас ұрпақты білім нәрімен сусындатып келеді. Айым Балтабайқызы, Берік Сұлтанов, Жібек жолы, Маңғыстаудан.